Еліміздің айтулы мерекесі Конституцияға күніне және Қазақстан Республикасы шекара қызметінің 30 жылдығына орай Кекушинкай каратыдан Мерке ауданының ашық турнирі өтті. Ептілік пен батылдықты бойына ұштастырған спортшылар Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген. Толығырақ тілші әңгімелейді. Жеңіс туын желбіретеміз деген рухты спортшылар қатарында Шымкент, Қаратау, Алматы, Тараз қаласының команда спортшылары бар. Еліміздің әр аймағынан жиылған 200-ден аса каратэші жеңіс тұғырынан көрінуге ниетті. Қазақстан Республикасы Қауіпсіздік шекара қызметінің 30 жылдық мерейтойына арналған негізгі мақсат жасөспірімдерді кішкентай кезден спортқа баулу және жас кезде мына шекара қызметіне тарту. Спортта егер мықты болған адам, ол әскерге барғанда да мықты өзінің дене шынықтыруын көрсетеді. Аудан атынан байрақты бәсекеге түскен 25 спортшының 8-і бірінші орында, қалған 5 бала екінші орынды қанжығаға байласа, үшінші орында 6 спортшымыз жеңіп алды. Ал командалық есепте мегаполистан алатын Шымкент қаласының спортшылары үздік деп танылды. Жарысқа Талас районынан Тараз қаласынан 5 команда, Шымкент қаласынан 2 команда, Алматы қаласынан 5 команда, Қаратау қаласы және де Қызылорда қаласының командалары келіп жатыр. Айта кетейік, бұл іс-шараны Мерке ауданындағы Мұхаммед Али спорт клубы мен аудандық шекара басқармасының әскери бөлімі бірлесіп ұйымдастырып отыр. Дәурен Додырбай, Еркін Жасыбаев, Жамбыл Ньюс.